Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнайы жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Қызылордалық диқандар күріш алқабын 3600 гектарға қысқартуға мәжбүр. Өйткені Сырдарияның төменгі ағысына түсетін су көлемі былтырғыдан да аз болады. Гидромамандар болжамы осындай. Егер жағдай осылай жалғаса берсе, суару науқанында Арал теңізіне тамшы тамбай қалуы мүмкін. Шел ауданындағы ең егде күріші Герасим Пак әр гектардан 68 центнер өнім жинап, облыс бойынша үздік нәтиже көрсеткен жылдарын сағынышпен еске алады. 72 жастағы диқан рекорд жаңартуға қуатым мен білігім жетеді, бірақ судың жайы қынжылтып тұрғанын айтады. Баспасөз беттерінен су көлемі жайлы жаңалықты қалт жібермей оқып, сараптап отырамын. Өйткені өткен жылы шаруашылықтың 1100 гектар егістігінің 5-6 алқабы көз алдымда күйіп кеткені жаныма әлі батады, дейді қария. Воды мало, поэтому урожайын теряем. Былтыр өнім аз болды, шығынды әрең ақтап шықтық. Күріштен бөлек бидай мен жоңышқалығымызды әрең алып қалдық. Биыл тағы су аз болады дегенге зәре құтымыз қашып отыр. Биікте орналасқан алқаптарды осы бастан жоспардан сызып тастадық. Қазір шиелілік шаруашылықтар 30 мың гектар егіз алқабының 12 мыңына себетін күріш тұқымы мен тыңайтқышын дайындап, соқа кетпенін сайлап отыр. Бірақ диқанның ойында төккен тер мен еткен еңбек еш кетеме деген қауіп басым. Аудан қазынасынан арналарды тазалап, су тартқыш құралдар алуға қаржы бөлінді. Алайда ол жеткіліксіз, сондықтан аудан әкімдігі қосымша техникалық қолдау көрсету үшін салалық мекемелерден көмек сұрап жатыр. Облыстан, Қазбатқоздан 12 электрлі жаңа су тартқыш насостарды биылға жоспарлап отырмыз, өтінімдерін беріп. Сосын табиғат басқармасынан бізде 3 насос келген тұр. Жалпы негізі былтыр бізге осы мемлекет тарапынан 6 насос келді. Оны ауылдық округтерге өздеріне былтырғы пайдалануға беріліп, жалпы жеке шаруа қожалықтардың өзінде 20-ның үстінде осы су тартқыш насостар бар. Су деңгейі 6 метрге дейін төмен түскен, өйткені дарияларда су қораз. Енді соған байланысты мына ауыл шаруашылық төрағаларымыз ақылдасып, егіннің көлемін ақылдасып төмендетке отыр. Шиелі каналының басындағы сағаны 500 метр қазылып, тиісті суды көтеретін жерлерге насостар орнататын болады. 1150 гектар ексек, енді 800 көлемінде егілетін болады. Қанша үнемдеу шараларын қолданғанымен жоғарыдан тіршілік нәрі қалыпты түрде берілмесе, жер сипап қалуымыз бек мүмкін, дейді Герасим Ақсақал. Кәнігі күріші пайда табамыз деп жердің құнарын арттыру жұмыстарына мән бермей кеткенін де қынжылыспен айтады. Земля у нас уже бедная. Топырақ әбден тозған, жерге қажетті көлемде көң төсеп, құнарын арттыруға мән бермейміз. Тек пайданы ойлап, үстін-үстіне еге береміз. Әрине, содан жер ана шаршайды. Сондықтан өнім көлемі азая беретіні заңдылық. 2020 жылы 90 мың гектарға жуық жерге күріш егілетін болса, былтыр ол 3 мыңға азайды. Енді биыл тағы егіс көлемі 3600 гектарға қысқарып отыр. Мәселе мемлекет аралық деңгейде дереу шешімін таппаса, қамбаға астық толтыру қиындай түседі. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдай, Қызылорда облысы, Хабар 24. Атырау қаласының іргесіндегі Атырау ауылдық округінің тұрғындарын жол мен жарық мәселесі титықтатып отыр. Жаңбыр жауса жағдай қиындайды, тіпті балалардың мектепке баруының өзі мұң екен. Кездесуге арнайы келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарына тұрғындар шағымдарын жеткізді. Атырау ауылдық округіндегі 7 бау-бақша қоғамдастығында барлығы 600-дей үй бар. Тұрғындарды жол мен жарық мәселесі әбден әбгерге салған. Жаңбыр жауса көшеге шығу мүмкін емес. Ал электр энергиясының тарифі тіпті қымбат екен. Светтің ақшасы өте чере жүріп көп, жолымыз жаман. Барлық жағдай істеп берсеңіздер, біздердің жалғыз ғана осы тұрған ауылдың тұрғындарының бір ғана міндеті бізді қалаға как обычно өткізіп беріңдер. Қалғандары бәрі жайлап-жайлап реттелінеді. Біріншіден жол жоқ. Өзіміз атқот аламыз. Атқоттың бір камазы 45 мың. 10 камаз төктірдік. Өзіңіз ойлап қараңыз, бәрі қалтадан шығатын ақша. Бәрі еңбектен келіп атқан ақша. Біз үкіметтен ештеңе сұраған жоқпыз. Үй сұраған жоқпыз, жер сұраған жоқпыз. Бәрін сатып алдық. Енді депутаттардан, ел ағаларынан сұрайтынымыз бізге жол, светімізді Атырау жаққа өткізіп беруіңізді сұраймыз. Жауаптылар жол мен жарық мәселесінің шешілуі оңай емес дейді. Бау-бақша қоғамдастығының тұрғындарына жол төсеу үшін бюджеттен қаржы қарастырылмайды екен. Ал электр энергиясының құнын төмендету үшін саяжайлар қала құрамына кіруі керек.
по мере возможностей, вот по отходам, вот по срезам. Бір уақытта барлық бау-бақша қоғамдастығын қамти алмаймыз. Мүмкіндігінше ескі кәсіптік қалдықтарын төсеп беруге жұмыстанып жатырмыз. Мұның жүргізілетін құрылыс жұмыстарына да байланысты екенін ескеру керек. Біз қолдан келгенше көмек көрсетеміз. Атырау қаласында осындай 45 бау-бақша қоғамдастығы бар. Ондағы тұрғындардың көбін осы түйткілді түйін титықтатыпты. Алыстан атартып келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары айтылған арыз-шағым бойынша мәселені шешуге дереу кірісеміз деп уәде етті. Біз қолымыздан келген бәрін осыған араласамыз. Шұғыл араласамыз. Біз сізге айтпаймын, мынау енді осылай қалай береді деп. Сізге біз өзіміздің жасаған жұмысымызды хабардар қылып отырамыз. Араларынан жаңағыдай бір топтың басшылары шықса, біз өзіміздің адресімізді береміз, электронный адресімізді, телефонның нөмірлерімізді. Біз сізбен бірге жұмыс жасаймыз осы жігіттермен бірге. Талай жылдан бері жол азабын көріп келе жатқан тұрғындар бұл күрмеулі мәселенің тез шешілгенін қалайды. Әйтпесе, көктем келсе көшеге шығудан қаламыз деп қамығып отыр. Электр энергиясының құнын төмендету мәселесі де көптен бері айтылып келеді. Ал оның қашан шешілетіні әлі белгісіз. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Жақан жаңалықтарынан бірек ақпар. Украина президенті резервтегі азаматтарды әскерге шақыру туралы жарлыққа қол қойды. Владимир Зеленский халықты толық жұмылдырудың әзірге қажеті жоқ деді. Сондай-ақ бизнес пен банк жүйесі уақытша салықтан босатылды және жанармай мен дизельге қосымша құн салығы төмендетілді. Украинаның төтенше жағдай қызметі Луган жылу электр станциясы зеңбірекпен атылғанын хабарлады. Россия признала независимость. Ресей Минск келісімдерінен бір жақты жолмен шығып кетті. Біз үшін бүгін атысты тоқтатуға күш салудан басқа амал жоқ. Мен бұл мәселені екі жақты келісіздер арқылы және басқа көшбасшылардың қатысуымен шешуге дайынмын. Серіктес елдердің санкциялар енгізіп жатқанына қуаныштымын. Құрметті азаматтар, украиндар бейбіт сүйгіш халық. Бізге керегі тыныштық. Бірақ қазір бәріміз үнсіз отыра берсек, шетімізден қырыламыз. Ресей, Донецк халық республикасы мен Луганск халық республикасын өз конституциясында көрсетілген шегір аумағында егеменді елдер деп мойындады. Бұл туралы Владимир Путин арнай баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның айтуынша, Кремль аталған аймақтарға әскери көмек көрсетеді және қажет жағдайда Донбасқа әскер кіргізеді. Сондай-ақ Путин Украина Ресеймен қарым-қатынасын жақсарту үшін Қырымдағы референдум нәтижесін мойындауы тиіс деген шарт қойды. Задолго до вчерашнего признания народных республик Донбасса. Минск келісімдері Донбасстағы халық республикаларын мойындағанға дейін күшін жойған. Қазір ол құжат мүлде жұмыс істемейді. Бұл біздің және аталған республикалар өкілдерінің емес. Қазіргі ресми Киевтің кінәсі. Дағдарысты реттеудің бірден бір жолы Украина НАТО-ға қосылудан бас тартуға жет. Европалық одақ елдері өзін-өзі жариялаған Донецк халық республикасы мен Луганск халық республикасын таныған Ресейге қарсы санкцияларды бекітті. Брюссель жаңа шектеулерді АққШ, Ұлыбритания және Канадамен келісіп қабылдады. Бұған дейін Германия солтүстік ағын 2 газ құбырын сертификаттауды тоқтатқаны жайлы жариялады. Еуроодақтың қара тізіміне Ресей мемлекеттік думасының 351 депутаты мен 27 жеке және заңды тұлғалар енді. Олардың арасында банктер мен қаржылай ұйымдар бар. Брюссель, Донецк және Луганск халық республикаларымен кәсіп жүргізуге тыйым салып, Ресейдің Еуроодақтың қаржы және капитал нарығына кіруін шектеді. Ресей президенті Владимир Путин Еуроодақтың санкциялық тізіміне енгізілген жоқ. Брюссельде Мәскеудің іс-әрекетін қолдаған Беларусьтің ресми тұлғаларына да санкциялар енгізілетінін ескертті. Біздің бүгінгі шектеу шараларымыз Ресейдің әрекеттеріне жауап. Егер Ресей дағдарысты шиеленістіруді жалғастыра берсе, біз өзге шараларды қабылдауға дайынбыз. Ресей халықаралық міндеттемелерді сақтамай, халықаралық құқықтың басты принциптерін бұзып отыр. Солтүстік ағын 2 Еуроодақтың энергетикалық қауіпсіздігі тұрғысынан бағалану қажет. Себебі бұл энергетикалық дағдарыс Еуропаның Ресей газына әлі тәуелді екенін көрсетіп отыр.
Біз Украинаның аумақтық тұтастығына, егемендігіне және тәуелсіздігіне қауіп төндіріп, қол сұққан 27 жеке және заңдық тұлғаға қарсы шаралар енгіземіз. Олар Ресейдің қорғаныс, банк және қаржы салаларының өкілдері. Ресейдің біздің капиталмен қаржы нарығымызға кіруге мүмкіндігі барын назарда ұстауымыз қажет. Ресейді келіссөзге итермелеу үшін Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымымен Біріккен ұлттар ұйымы арқылы әрекет етуді жалғастыра береміз. Ел жаңалықтарына оралсақ, бұдан былай жас мамандарды мектепке жұмысқа қабылдау ережелері қатаңдайды. Дипломның болуы жеткіліксіз. Бұдан былай түлектер қосымша тестілеуден өту арқылы педагог біліктілігін алуға міндеттеледі. Бұл қалай жүзеге асырылады? Толығырақ Айнұр Қуатқызының материалында. 4 жыл бойы мұғалім мамандығын оқыған студент мектепке жұмысқа орналасу үшін ұлттық біліктілік тестін тапсыруға міндетті. Міне бұл жас маманды жұмысқа қабылдау ережелерінің бірі. Тестілеу сұрақтарында салалық пән бойынша мектеп бағдарламасы мен сабақ беру әдістемесі қамтылады. Сыннан сүрінгендер ұстаз деген атқа ие бола алмайды. Ал бұған дейін мұғалімдерді жұмысқа мектеп директорларының өзі қабылдайтын. Осы бұйрыққа дейін біз мұғалімдерді арнайы өзінің біліктілігіне сәйкес, дипломның сәйкестігіне сәйкестендіріп және жаңағы сұхбаттасу, собеседование дейміз, сол арқылы директор өзі қабылдай беретін болған. Ал қазір жаңа бұйрық негізінде арнайы конкурс, бос орындар үшін конкурстар жарияланып, арнайы комиссия құрылып, критериялар жазылатын болды. Критерияда ең бірінші кезекте бос орынға өтініштер қабылданады. Бұл талап былтыр алғаш рет пилоттық режимде өтті. Онда педагогикалық бағытта білім алған 32 мың түлек тест тапсырған. Білім және ғылым министрлігінің мәліметінше бастапқы сынақтан тек 15 мың түлек қана қажетті бал жинай алды. Егер ол тиісті шектеулі балды ала алмай қалған кезде, оның құқығы бар. Біз күнтізбелік жылдың ішінде тағы бір рет тестілеуден өтуге, бірақ ол ақылы түрде өтеді. Және сынақтардан ол өзінің қалауы бойынша ол да ақылы түрде, мысалы, тестілеуге дайындылығы бар. Ал техникалық, мысалы, жағдай бойынша болып қалса, онда әрине апелляциялық комиссия жұмыс істейді. Мысалы, пән бойынша 70 сұраққа жауап беру керек үміткер. Және педагогика және оқыту әдістемесі бойынша 30 сұрақ, жалпы 100 сұраққа жауап беру керек. Бұл педагогикалық бағытта маман даярлайтын жоғары оқу орындарының жұмысын ширата түсу қажеттігін көрсетті. Бұған дейін елімізде мұғалімдерді 86 университет даярлаған болатын. Салалық министрлік атқарған жұмыстың нәтижесінде 30-дан астам оқу ордаларының педагогика бойынша лицензиясы қайтарып алынды. Жоғарыда сыннан сүрінгенде сол лицензиясынан айырылған оқу ошақтарының түлектері дейді мамандар. Айнұр Қуатқызы, Жандос Сұлтанғазы, Хабар 24. Алматылық мультипликатор Глеб Пономарев қазақ хандығы дәуірінің жауынгерлеріне жан бітірді. Ол суретші Талғат Тілеужановтың Әбілқайыр картинасын негізге ала отырып бейнебаян жасаған. Қазір жастар сурет көрмелеріне бармайды, бірақ әлеуметтік желіні қолданады. Сондықтан осы формат арқылы тарих пен өнерді насихаттауға үлес қосқым келеді, дейді мультипликатор. Мультипликатор үшін мұндай ауқымды картинаға жан бітіру оңай болмаған. Бұл өте ыждахаттылықты қажет ететін жұмыс. Глеб онда бейнеленген әрбір кейіпкерден бастап, киім кешегі мен сауыт сайманына дейін баса мән берген. Оған қоса табиғатқа да жан бітіреді. Соның бәрін 100 бетке бөліп, әрқайсысын қолмен өңдеп шыққан. Нәтижесінде байрақ желбіреп, жылқылар кісінеп, күн күркіреп, бұлт жөңкіген көрініс пайда болды. Ол басты картина ретінде Талғат Тілеужановтың Әбілқайыр картинасымен жұмыс істеген. Видео толық болу үшін Есенғали Садырбаевтың дала суретінде қолданды. Бұл біздің тарихымыз емес пе? Өз басым суретті алғаш көргенде оның атмосферасына таң қалдым. Онда сарбаздардың аңыраққа шайқасына кірер алдындағы дайындығы бейнеленген. Суретте жауынгерлердің жүзі қатал, сұсты етіп салынған. Осы эмоцияны басқаларға жеткізгім келді. Жалпы бәрі үйлесімді болып шықты. Түсіне өзгеріс енгізіп анимация жасадым. Бұл мультипликатордың картиналарға жан бітірген алғашқы жұмыс емес. Осы бағытта жасалған бірнеше еңбегі бар. Ол қолы бос уақытында осындай ерекше видеолар жасаумен айналысады. Пономарев тарихи туындылардың бұқаралық ақпарат құралдарында, кинода және әлеуметтік желілерде көбірек болғанын қалайды.
Көпшілікке онада хабарласып айтып жатыр. Қазір адамдардың барлығы жұмыс басты, жастарда галереяға бара бермейді, ал әлеуметтік желіні барлығы қарайды. Осыны дұрыс пайдаланған жөн деп білем. Картина авторы суретші Талғат Тілеужановтың айтуынша, оның идеясы екі бөліктен тұрады. Пономарев олардың біреуін ғана қолданған. Қылғалам шебері бұл еңбекті салу үшін бір жыл тынбай жұмыс істеген. Қарлығаш Қайыпбекова, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.